you now. Сәлем достар, сендермен бірге Ерасыл KZ. Бүгін мен снеговик досым анау мені качок қылдыршы деп, маған қар қосшы деп сұрап жатыр. Сосын мен бір механизм ойлап таптым. Мына жерге бассам, ол качок болады. Еще мына жерге қамап қойдым, өйткені ол барлығы анандай снеговик болып кетуі мүмкін, анандай үлкен барлығы болып кетуі мүмкін. Сол үшін мен солай жауап қойдым. Досым, сен болғың келе ма? Иә, болғым келеді. Сосын анау жерге, ана жерге барғым келеді. Ана жер ма? Иә, білем ол ана жер ештеңе жоқ, бірақ болуы да мүмкін. Жарайды, жарайды. Қосайын ба? Давай. Бірінші сен өзіңе бір киім киіп алшы. А то екінші рет сұрасам, сен тоже снеговик болуы мүмкінсің. Жарайды, жарайды. Пышақ керек жоқ. Ол менің досым ғой. Оны өлтірмеймін ғой. Жарайды, достар, кеттік. Точно, точно ма? Білмеймін. Қорқып тұрсың ба? Иә. Механизм сынып қалды. Жарайды. Қосыла ма? Ой, сынып қалды ғой, қосам. Қазір. Ой, сындыра берем ба мен не? Көрейік. Достар, ана жер неге жанбай тұр? Ана жері жанып тұр. Сынып қалды. Порох қайдан алды? Иә. Мен инвентарда болған, қазір салып қояйыншы. Жарайды, достар, не болды мұның механизмі? Мен сындырғаннан кейін бір түрлі болған шығар. Мен аны дұрыстамаппын ғой. Жарайды. Тағы не істесек болады? Мен сендерге қазір өз үйімді көрсетемін. Ол бітті, міне. Мына жерде жанатын бар. Бүт сандық. Достар, және мына жерде ананың артында генератор бар. Мынау нәрсе лайк үшін жұмыс істейді. Бір лайк болса, все, жұмыс істеп кетеді. Ал ноль лайк болса, жұмыс істемейді. Сол үшін көрейік. Лайк 0, достар, қалай сонда? Бізге 1 немесе 2 лайк керек, достар. Сосын ол генератор қосылады, достар. Жарайды, мен 5-ке дейін санаймын. Или үлгересіңдер ма? Үлгересіңдер ғой, мен сіздерді білемін. Қазір. 1, 2, 3, 4, 5. Сендер үлгерсеңдер, молодецсіңдер, рахмет. Ал қазір лайкты қарайық, қазір неше? Достар, мен қорқып тұрмын қарауға. Болса ғой, болса ғой. Лайк бар, достар, лайк бар міне. Лайк бар. Достар, енді біз қосылатын сияқтымыз. Мынау ең күшті момент болады. 1, 2, 3. Мәссаған, сен қандай болып кеттің? Мә, достар, қараңдар, лайк басыңдар, мынау күшті болып кетті. Оны шығару керек. Бірақ менде керегі жоқ. Ол мен сындырып көремін. Достар, жоқ. Мен мынау гигантты келесі бөлімде шығарам. Сол үшін сендер күтіңдер. Жай. Мынау гигантты шығару үшін маған кирка керек, ал қолым менің ауырады. Сол үшін сау болыңдар.